Сәлем достар, бүгін мен сіздерге өзімнің уха жасау тәсілімен бөліскім келеді. Бұл бар жоғы 40 минутта дайын болатын өте жеңіл және адам ағзасына өте пайдалы тағамның бірі. Балықты көп қыстың күндері күн суықта болса көп қолдансаңыздар болады. Ол үшін кішігірек қана қазанға немесе мен сияқты осылай кішірек кастрюля алдым. Бір пияз, бір сәбіз және бір дана ғана картоп алдым мен. Және чеснокты да осылай көптеп қоссаңыздар болады. Мен бұл жерде 2-3 тісін ғана алдым. Бір картопты да осылай өте ірі қылып тастамаңыздар, себебі балығымыз өте жылдам тез пісіп қалады да, картопымыз піспей қалуы мүмкін. Сол себепті картоптарыңызды да шамалы жұқалау қылып салып, балығымыздың осылай мен балық қуырған кезінде көбінше басы мен құйрық жағын қуырмай, осылай уха тамаққа алып қаламын. Және аскөктерді осылай қыстың күні сақтаймын. Оны да бір шама дәміне қарай қосып, тұз, бұрыш, лавровый лист қосып, суын өте көп қылмаңыздар. Егер сорпасы көп болып кетсе, тамағыңыз дәмсіз болып қалуы мүмкін. Сол себепті суын да өзіне шамалап қана қосамыз. Балығымыз батар-батпас болуы керек. Және де алауға қойған кезінде суымыз бір қайнағаннан соң тасып кетпей жатып, көбігін алып, астын жай қоямыз. Және уақытқа засекать етсеңіздер болады. Будильникке тура 20 минутта тамағыңыз дайын болады. Әсіресе қол тимей асығыс кезінде балығыңызды алдын ала тазалап, тоңазытқышқа сақтап қойсаңыз, жүгіріп кеп жұмыстың арасында түстікке не дайындаймын, кешкі асқа не дайындаймын, жұмыстан кеш келдім ғой деген кездеріңізде солай 20 минутта ғана осылай керемет ас дайындап берсеңіздер болады, достар. Сіздер әлі де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қалдырып, өз ойларыңызбен де бөліссеңіздер өте қатты қуанамын, және сіздермен кері байланыс жасауға да асығамын. Міне достар, дәл осы тәсілмен жасап көрсеңіздер болады. Өте керемет, дәмді, адам ағзасына да өте пайдалы астың бірі. Ас болсын достар.